Өтебаев Әкрәм Зәкәрұлы 1923 жылы 16 желтоқсанда Қар Ертіс жағалауындағы бұрынғы Маркөл ауданының Әрденке атты қыстағында дүниеге келген. 1941 жылы 17 сәуірде атам әскер қатарына шақырылады. Осы тұста Ұлы Отан соғысы басталып, Свердловск қаласының маңындағы елді мекенде майданға кіреді. Ленинград, Выборг, Карелия сияқты қалаларды азат етуге қатысады. Таллинда болған соғыста ауыр жарақаттанып, Ленинградтағы госпитальға түседі. Дәрігерлер бір аяғын кесуге шешім қабылдайды. Мойын сүйегіндегі оқтық жарықшағын емдеу алу үшін Ленинградта екінші рет ота жасалады. Бұл соғыста көрсеткен ерлігі үшін бірінші дәрежелі Отан соғысы атты орденмен марапатталады. Соғыстан кейін атам ауылдағы тұтынушылар одағына директор, қойманың меңгерушісі болып қызмет атқарады. 2001 жылы 23 тамызда атам дүниеден кетеді. Ол 11 бала тәрбиелейді. Олардан 27 немерем, 31 шөбере өрбиді.